Аяусыз соққыдан қайтыс болған 14 жастағы оқушының өлімі Ақтөбе облысы тұрғындарының жағасын ұстатты. Қайғылы оқиға Шалқар ауданы Бегімбет ауылында болған. Марқұмның туыстары жасөспірімді орта мектеп оқушылары өлтірді деп айыптап отыр. Оның денесін ауыл медбикесінің үйінен өлі күйінде тапқан. Оқиғаның егжей-тегжейін тілші айтып берсін. Жалмұратовтар отбасы қайғыдан қан жұтып отыр. Марқұм жасөспірім үйдің жалғыз ұлы. Жерлеу рәсіміне бүкіл ауыл жиналды. Шалқар ауданында ішімдік ішіп төбелесу сирек емес, бірақ мұндай қатыгездікпен кісі өлтіру фактісі бұрын соңды болмаған. Жасөспірімдер бірігіп арақ ішіп ауылда. Жаңағы балаға ақша сұрап үлкен көп балдарды әлімдеттік істеп үлкен кластың балдары. Соның салдарынан біздің бауырымыз қаза тапты. Марқұмның туыстарының айтуынша, Рүстемді ұрғандар жергілікті мектептің жоғары сынып оқушысы мен қалалық колледждердің бірінің студенті. Алдымен олар жасөспірімнен ішімдік сатып алуға ақша талап еткен. Содан кейін оны үй шаруашылығында жұмыс істеуге мәжбүрлеген. Бас тартқаннан кейін жәбірленушіні ұрған. Зорлық-зомбылықпен өлтірілген оқушының денесін медбикелер үйінен тапты. Жасөспірімді құтқару мүмкін болмапты. Ағымдағы жылдың 20 желтоқсанында Ақтөбе облысы Шалқар ауданының Айшуақ ауылында зорлық-зомбылық белгілері жоқ кәмелетке толмаған баланың мейіті табылды. Осы факт бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Бірқатар сараптамалар тағайындалды. Қылмыстық істі тергеп-тексеру шеңберінде өзге де ақпарат жария етуге жатпайды. Рүстемнің туыстарының айтуынша, ауылда сараптама жүргізілген. Қорытындыда жасөспірімнің өліміне жазатайым оқиға салдарынан жүректің тоқтап қалуы себеп болған делінген. Енді олар кінәлілер жауапкершіліктен сытылып кете ме деп алаңдайды. Ал облыстық білім басқармасы тергеу құпиясын желеу қылып, оқиғаға қатысты түсініктеме беруден бас тартты. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабров, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Ақтөбе облысынан.